Assalamu alaikum, nazarlarınızda şağalıqtar studiyada. Men Qayrat Sovetbekulu, şene ärptesim Janna Shakuova. Bugün köretindiriniz. Qaңтар оқиғасы кезінде Алматы облысында мемлекеттік нысандарды басып алушыларға 100 долларға дейін төленген. Бұл жайында бас прокуратура мәлімді. Салынғанына 90 жылға жуықтаған мұна үйдің жайы неге бір жақты болмай тұр? Әкімдік елең ету үшін әлі қанша үй өртенуі керек? Тұрғындарды мен Мадина оқасы тыңдап қайттым. Алматыда кәріз құдығының қақпағын ұрлайтындар азаймай тұр. Бір ғана көшенің бойында 10-нан астам люктің қақпағы ашық жатыр. Оны қолды қылатындар қайда апарып өткізеді? Бір кәріз құдығының қақпағы қанша тұрады? Сәлден соң Лұғат арғынның сюжетінде. Қазақ әдебиетінің классигі Ғабит Мүсірепов пен біртуар қайраткер Дінмұхамед Қонаевтың мұражай үйлері қайта жаңғырды. Түрленген музейлер келушілерді несімен қуантпақ? Бұл туралы толығырақ мен Наскен Еркін сәлден кейін тарқатамын. Алматы облысында мемлекеттік нысандарды басып алушыларға 100 долларға дейін төленген. Осылай деп бас прокуратураның бірінші қызмет бастығының орынбасары Елдос Қилымжанов мәлімдеді. Оның айтуынша, Алматы облысында Талдықорған қаласындағы нысандарды басып алуға қатысқандарды қаржыландырған 2 азамат ұсталған. Олар тіпті Telegram каналын ашып, толық нұсқаулық беріп отырыпты. Ал Шымкент пен Таразда әкімдікке шабуылдағандардың 30-дан астамы қаза болған. Қоғамдық қауіпсіздікті сақтау қамтамасыз етуге полиция қызметкерлері жұмылдырылды. Олар 3000-нан астам адамнан тұратын агрессивті топты шабуылына тосқауыл қою керек болған. Олардың көпшілігі атыс қарулармен болды. Ал тергеу департаментінің бастығы Санжар Әділов ішкі істер органдары қаңтар оқиғаларына қатысты 1260 қылмыстық істі тергеп жатқанын айтты. Одан бөлек ұрлық жасау күдігіне іліккен 323 азамат күзетпен ұстаудан босатылған. Осыған ұқсас ағымдағы жылғы 14 ақпанда Алматы қаласының сату орталықтарынан бірнеше рет ұрлық жасаған Алматы облысының 21 жасар тұрғыны оның асырауында кәрі жастағы ата-анасының болуына байланысты, бас бостандығынан айырумен байланысты емес, жазаның тағайындалуына байланысты қамаудан босатылды. Қаңтар оқиғасы кезінде зардап шеккен 1491 шағын кәсіпкер өтемақы алды. Ол туралы ұлттық экономика бірінші вице-министрі Тимур Жақсылықов айтты. Сөзінше, бүгінгі жағдайда бұл субъектілерге жалпы сомасы 8,3 миллиард теңге берілген. Бұдан бөлек үкімет отырысында шағын кәсіпкерлікті дамытудың 2030 жылға дейінгі тұжырымдамасы әзірленген айтылды. Оның аясында қандай жұмыстар жүргізіледі? Елордадан әріптесім Асылбек Тойбек баяндайды. Шағын және орта кәсіпкерлікті дамытудың 2030 жылға арналған стратегиясы аясында салада жұмыс істейтіндердің санын 5 миллион адамға жеткізу көзделіп отыр. Сондай-ақ жалпы ішкі өнімдегі шағын және орта бизнестің үлесін 40%-ға, ал орташа компаниялардың үлесін 20%-ға дейін арттыру мақсаты тұр. Бұл ретте бәсекеге қабілетті кәсіпкерлерді қолдау күшейеді. Қойылған мақсаттар мен міндеттерге қол жеткізу үшін тұжырымдамада мыналар жоспарланған. Нарықтың жекелеген қатысушыларына әділетсіз артықшылықтар жасайтын барлық заңнамалық және реттеушілік актілердің күшін жою. ШОК үшін реттеушілік кедергілерді қысқарту, шектеулі бюджет ресурстарын пайдаланудың тиімділігін арттыру мақсатында жеке ресурстар алдында ұжымдық пайдаға артықшылық беру. Жаңа бастаған және жұмыс істеп тұрған бизнес үшін сапалы өнеркәсіптік, инновациялық және креативті инфрақұрылымның артық ұсынысын жасауды ынталандыру. Президент бизнес субъектілерін мемлекеттік бақылау мен қадағалау жүйесінде адами факторға жол бермей, оны толық автоматтандыруды биылғы жылдың соңына дейін аяқтауды тапсырған болатын. Аталған жүйені тексеру нәтижесінде 93 бақылау саласының 24-і ғана, 18 қадағалау саласының 2-і ғана автоматтандырылғаны анықталған. Бақылау және қадағалау органдардың бизнестің проблемалық субъектілеріне шоғырландыруға және оларды ретке келтіруге мүмкіндік береді. Кәсіпкерлік қызметті реттеудегі жаңа тәсілдерді іске асыру бизнеске жүктемені түбегейлі азайтуға және жаңа экономикалық шындық жағдайында іскерлік белсенділікті дамытуға серпін беруге мүмкіндік береді.
Сонымен қатар үкімет қарапайым заттар экономикасы бағдарламасы мен бизнестің жол картасы аясында кәсіпкерлікті қолдау шараларын жалғастырады. Бүгінде бизнесті дамыту жөніндегі ұлттық жоба бекітіліп, кәсіпкерлік қызмет саласында жаңа реттеу саясатын енгізу мәселелері туралы заң қабылданды. Асылбек Тойбек, Нұрлан Өтеген, Ринат Утеев, Алматы телеарнасы, Нұрсұлтан. Елімізде шетелдік инвесторлар мен сауда жөніндегі серіктестердің Қазақстан экономикасына деген сенімін нығайтуға баса мән беріледі. Ол туралы президент Қасым-Жомарт Тоқаев, ол мемлекеттің төтенше және өкілетті елшілерінің Қазақстан президентіне сенім грамоталарын тапсыру рәсімінде айтты. Мемлекет басшысы үкімет ұлттық экономиканың ашықтығына, келісім шарттарға қол сұғылмауына және жемқорлықпен аяусыз күреске бейілділігін сақтайтынын жеткізді. Бұл реформалар халқымыздың тарихындағы бетбұрыс кезеңді білдіреді. Біз тұралап қалу емес, қарқында даму жолын таңдаймыз, деді Қасым-Жомарт Тоқаев өз сөзінде. Президент шын мәнінде бәсекеге қабілетті, демократиялық және әлеуметтік мемлекет құру үшін әлемнің барлық елімен өзара тиімді әрі достық қарым-қатынастарды нығайтуға ниетті екенін айтты. Ұлттық қауіпсіздік қызметі мемлекетке опасыздық жасап, тыңшылықпен айналысқан топты ұстады. Олардың арасында мемлекеттік құпияларды заңсыз жинау және жария ету күдігіне іліккен адамдар мен шетел азаматы бар. Ол туралы комитеттің баспасөз қызметі мәлімдеді. Қазіргі уақытта тергеу соты күдіктілерге қатысты қамауда ұстау түріндегі бұлтартпау шарасын қолданып, қылмыстық кодекстің бірнеше баптары бойынша іс қозғады. 180 миллиард теңгені жымқырмақ болған экология вице-министрі мен ROP операторының бұрынғы басшылығы ұсталды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің хабарлауынша, шенеуніктер қоқыс шағатын 6 зауыт салу үшін жеке ұйымды заңсыз қаржыландыруды көздеген. Ал бұл кәсіпорындар электр энергиясын өндіреді деп көрсетіліп, оның құрылысына утилизациялық алым ретінде жиналған қомақты қаржыны жұмсау жоспарланыпты. Сәйкесінше мемлекет зауыттарының электр энергиясын 15 жыл бойы негізсіз жоғары тарифпен сатып алуға міндеттелетін. Осылай жеке компанияға миллиардтаған пайда түсіру мақсаты тұрған. Қазіргі уақытта күдікті лауазымды тұлғалар қамауда отыр. Уақытылы қабылданған шаралар нәтижесінде аталған заңсыз әрекеттер әшкереленіп, ақшалай қаражат тұтқындалды. Экология вице-министрі және оператору бұрынғы басшылары қамауда, кінәлілік туралы қорытынды шешімді сот анықтайды. Мұғалімдердің біліктілігін тексеретін тест қолданыстан алынбайды. Білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов көпжылдық өтілі бар педагогтер неге ұлттық біліктілік тестілеу сынағын тапсыратынын түсіндірді. Оның пайымынша мұғалімдерді тестілеу арқылы сынауды олардың біліктілігін жоққа шығару деп қарамау керек. Мысал ретінде университет бітірген 32 мың студент тестілеуден өте алмай қалғанын айтты. Олар айтты, біз жаңа ғана университетті бітіріп жатырмыз, біліміміз әлі ескірген жоқ. Неге біздің біліктілігімізді сіздер тексерулеріңіз керек? Біз айтамыз, өйткені сіздер балалармен жұмыс істейсіздер. Сіздердің білімді, білікті болғандарыңыз маған керек емес, ол қоғамға, ол біздің жалпы мемлекетіміз үшін қажет. Солай сияқты, сіздер мынау 15 жыл болсын, 10 жыл болсын тәжірибесі бар мұғалімдерге де осы мәселе тиесілі. Осылайша министр тестілеуді алып тастау арқылы бізген арзан пиар қажет емес деп кесіп айтты. Ал Алматыда біліктілік тесті кезінде қаза тапқан мұғалімнің білімді әрі білікті маман болғанын, аттестация тапсыру қажеттілігі болмаса да өз еркімен барғанын атап өтті. Украина мамыр айында Еуропалық одаққа енуі мүмкін. Бұл туралы Украина президенті кеңсесі басшысының орынбасары Егор Жовква мәлімді. Осылай шұғыл қадам жасауға шұғыл жағдайлар түрткі болып отыр, дейді одақ өкілдері. Өйткені Ресей кеше Донбасты басып алу әрекетіне көшті. Толығырақ аяулым Көлжігіт тарқатады. Қақтығыстың 55-ші күнінде Ресей әскері Украинаның шығысында шабуылды күшейтті. Қазір Донбас үшін шайқас қызу жүріп жатыр. Осылай мәлімдеген Владимир Зеленский қарсыластары Донецк пен Луганск облыстарының барлық жерін бақылауға алу үшін Беларусь елінен келген күштерін шығысқа шоғырландырып жатыр деді. Президенттің айтуынша бұл шайқас ұзаққа созылады, әрі орасан шығына келуі мүмкін. Ресей әскері көптен бері дайындалған Донбас үшін шайқасты бастады. Елдің қарулы күштері Украинаның осы бөлігіне бет алып жатыр. Басқыншылар соңғы кездері біздің осал тұсымызды іздеп, айлаларын асырып, бұрынғыдан көріп біршама ойластырылған шабуыл жасамақшы. Бірақ біз күресеміз. Украинаның бір уыс топырағында бермейміз. Ал бөтен дүние бізге қажет емес. Ал Ресейдің қорғаныс министрлігі Львов маңындағы әскери логистикалық орталыққа шабуыл жасағанын мәлімдеді. Бұл соққы салдарынан
Украинага АКШ пен Европа жеткізген қару-жарақтар жойылды. Жалпы қақтығыс басталғалы Ресей Украинаның инфрақұрылымын 30%-ға талқандап 100 миллиард доллар көлемінде шығын келтіріпті. Бұл туралы министр Александр Кубраков мәлімдеді. Ресейдің әскери тактикалық авиациясы Украина аумағында 84 нысанға соққы берді. Осы әрекеттер барысында Днепрде зымыран жабдықтарын дайындайтын зауыт жойылды. Сонымен қатар 47 аудандағы жау күштеріне соққы жасалып 22 зеңбірек бекінісі істен шығарылды. Ал Ресей орталық банкінің төрағасы елдің экономикасы жазда қиын кезеңнен өтеді деп болжады. Қазірдің өзінде санкциялар Мәскеудің қаржы секторына қатты әсер етіп жатыр. Бірақ бұған қарамастан Еуропалық одақ шектеудің 6-шы легін қабылдамақшы. Өйткені Ресей Мариупольді толық басып алу үшін мыңға жуық бейбіт тұрғын жасырынған Азовсталь комбинатын мақсатты түрде бомбалап жатыр, деді Пентагон өкілі. Бәрі куә. Мариуполь қаласы берілген жоқ, ондағы украиналықтар әлі де күресіп жатыр. Бірақ Ресей әскері оларды әуеден атқылап бомба лақтыруын доғарар емес. Бұл әрекетті ресейліктер соңғы бірнеше күнде үдетіп, шабуылды Донбасста жалғастырып жатыр. Франция президенті де Ресейге қарсы санкцияларға қосылуды көздейді. Президент Эммануэль Макронның мәлімдеуінше, қазір Париж басқа елдерден газ сатып алу мүмкіндігін қарастырып жатыр. Ал Украина Еуроодақ құрамына кіру үшін арнайы сауалнама толтырды. Енді құжат сәйкес Еуропалық комиссия тиісті ұсыныс дайындауы тиіс. Кейін маусым айында Украина одақ құрамына енетін үміткер ел ретінде танылуы мүмкін. Аяулым Күлжігіт, Рамазан Өмен, Алматы телеарнасы. Құрметті көрермен, жаңалықтардың екінші жартысынан көретіндеріңіз. Салынғанына 90 жылға жуықтаған мына үйдің жайы неге бір жақты болмай тұр? Әкімдік елең ету үшін әлі қанша үй өртенуі керек? Тұрғындарды мен Мадина Оқас тыңдап қайттым. Алматыда кәріз құдығының қақпағын ұрлайтындар азаймай тұр. Бір ғана көшенің бойында 10-нан астам люктің қақпағы ашық жатыр. Оны қолды қылатындар қайда апарып өткізеді? Бір кәріз құдығының қақпағы қанша тұрады? Сәлден соң Лұғат арғынның сюжетінде. Қазақ әдебиетінің классигі Ғабит Мүсірепов пен біртуар қайраткер Дінмұхамед Қонаевтың мұражай үйлері қайта жаңғырды. Түрленген музейлер келушілерді несімен қуантпақ? Бұл туралы толығырақ мен Наскен Еркін сәлден кейін тарқатамын. Ақпарат легін одан әрі тізбектейміз. Назар аударту үшін әлі қанша үй өртенуі керек? Баспанасынан бірақ түнде баз кешіп кете жаздаған Жетісу ауданының тұрғындары осылай деп арнамызға хабарласты. Салынғанына 80 жылдан асқан үй неге әлі де апатты ғимараттардың қатарында? Түйткілі көп тақырыпты тұрғындар аузынан естіп қайтқан әріптесім Мадина Оқас жалғастырады. Мына ас үй түнгі екілер шамасында өртенген. Төбенің түсіп, ал жердегі кілемнің жанып кетуіне жалпы 2-3 минут уақыт кетті, дейді үй иесінің өзі. Ең өкініштісі, өрт кезінде үйде 4 адам болған, оның 3-і бала. Жетісу ауданына қарасты Вольная көшесіндегі бұл баспананың салынғанына кемі 80 жыл болған. Мұны екі қабатты тұрғын үйдің сыртын айтпағанда, ішкі жай күйінен де аңғаруға болады. Түндегі өртте сол сан жылдан бері ауыстырылмаған электр желісінің зақымдануынан болып отыр. Ал үш баланы жалғыз асырап отырған әйел бұған дейінгі жағдайларда да талай табаннан тозғанбыз, дейді. Енді үйдің жөндеуіне ол өз қалтасынан кемі 300 мың теңге төлеуі керек. У меня был панический страх. Өрт болып жатқанын көргенде қатты қорықтым. Үйде балаларым бар ғой. Қашанға қауіпті жағдайда отыра бермекпіз? Түндегі апат кезінде мамандар электр желісінің 80 жыл бұрынғы екенін білсе де, маған айыппұл төлетпек болды. Мұны қалай түсінеміз? Тізбектейін десең, мәселе бітпейді мұнда. Газ құбырының жүргізіліп, үйге кірмей қалғаны бар, ай сайын ақша төленсе де жөндеудің жүргізілмейтіні бар, тағысын тағы. Тіпті үйдің қашан тұрғызылғаны туралы нақты ақпар жоқ. Құжатты қарадық. Әркімнің қағазында баспананың салынған жылы 1930-дан бастап әртүрлі уақытты көрсетеді. Қысқасы, қабырғасы қамыстан жасалған үйдің жайы расында адам алаңдарлық. У нас 14 квартир. 14 пәтер бар, оның бәрінде газ баллоны тұр. Енді ойлаңызшы, өзі де шіріп тұрған үйде баллон жарылса не болады? Баллон түгілі сіріңке тұтатуға қорқамыз. Қанша шырылдасақ та әкімдікте басқаларда әлі күнге дейін бірде бір рет келген жоқ. Енді қайтпек керек. Бармаған жер жоқ. Бәр жерде бізге отказ береді, отказ береді. Енді былай айтқанда, енді ближайшее время 25-ші жыл дейді, не болмаса одан ары дейді. А біз қалай тұрамыз мына үйде? Біз қорқамыз. Апатты үй орналасқан аумақ ауданның қайта жаңартылатын бөлігіне кіреді. Яғни дәл осы Вольная көшесіне жоспарға сәйкес 2021-2025 жылдардың аралығында жұмыс жүргізілуі тиіс. Дегенмен әкімдік өкілі мұнда ескере кететін бір жайт бар, дейді.
Бағдарламаны 2025-ке дейін 25-21-ден 25 аралығындағы бағдарламалар. Бұл жерде енді қазіргі таңда біз инвесторлар тарту мәселесімен жұмыстар атқарып жатырмыз. Яғни жақсы көп жаңағы инвесторлар тарту арқылы бұл үйлердің орналасқан жерлерін көрсету арқылы, егер де инвесторлар пайда болған жағдайда екінші бағыт арқылы бұл үйлер сүрілетін болады. Жалпы Жетісу ауданында бағдарламаға қатысатын 163 ескі үй бар. Оларды қайта жаңарту негізінен екі бағытта жүзеге асады. Ал Вольная көшесімен бірге Сейфуллин даңғылы мен Төретай және Арғымақ екінші кезеңге кіріп отыр. Мадина Оқаш, Жақсылық Тілепберген, Алматы телеарнасы. Алматыда кәріз құдығының қақпағын ұрлайтындар азаймай тұр. Медеу ауданы тұрғындары бір ғана көшенің бойында 10-нан астам люктің ашық жатқанын айтып наразылық білдірді. Бұл әсіресе балалар мен егде жастағы адамдар үшін аса қауіпті дейді. Мұндай жағдай әр көктем сайын қайталанатын көлеңкелі бизнеске айналды деп ашынып отыр тұрғындар. Оны қолдығылатындар қайда апарып өткізеді? Ұлағат арғын айтады. Әлеуметтік желіге жүктелген мына бейне кадрден 10 шақты құдықтың беті ашық шашық жатқан байқауға болады. Бәрі де Медеу ауданындағы бір көше бойында орналасқан. Думан ықшам ауданының тұрғыны Эльмира Адырысованың 4 баласы бар. Бәрінен бұрын осылар үшін қатты алаңдайтынын айтады. Сыртқа ойнауға шықса, қастарынан бір елі ажырамай жүретін көрінеді. Осы бір ай бұрын ана жолдың басындағынды алып кетті, үш люктің бетін. Балалар құлайды, доптары да құлайды, оның ішіне түсемін деп. Қорқамыз, үстіп жүреміз қасында балалардың. Мына жарықтандыру демейді, ары жағы дейді. Мына жарықтандырылады демейді. Яғни түнде жүрудіңіз қауіпті ғой, иә? Иә, түнде жүрудің өте қауіпті. Аудан тұрғындары бәрінен бұрын осы көшеде күні түні ойнайтын балалар үшін алаңдайды. Бірі жүгіріп келіп, енді бірі доп қуып, осы құдықтың ішіне түсіп, аяқ қолын ауыртып алады ма деп қорқады. Сол себептен де осындай жарамсыз автокөліктердің дөңгелектерін ішіне салып, өздері амалдап қойыпты. Кәріз құдығының қақпағын қолды қылғандар оны қайда және қалай тапсыратынын білмекке темір терсек қабылдайтын орынға бардық. Мұндағы қызметкердің айтуынша бір құдық қақпағының орташа бағасы шамамен 50 мың теңге. Осылайша оңай олжаға үйренгендер көктем сайын қақпақ ұрлауда көлеңкелі бизнеске айналдырып алған көрінеді. Қазір бір келі темірдің құны 70 теңге. Біз құдық қақпақтарын қабылдамаймыз. Себебі учаскелік полиция қызметкерлері бізді күн сайын тексереді. Егер қабылдағанымызды білсе, айыппұл салады. Оның 200 айлық есептік көрсеткішті құрайды. Ол шамамен 600 мың теңгеден асады. Бұл бізге өте тиімсіз. Медеу аудандағы жарықтандыру мен кәріз жүйелерін жаңарту, сондай-ақ құдықтарға қақпақ орнату секілді коммуналдық жұмыстар мердігер ұйымның қатысуымен жүзеге асады екен. Мәселен, соңғы уақытта бір ғана Думан ықшам ауданында 280 құдықтың қақпағы ұрланған, салдарынан 4 миллионнан асатын шығын келген. Әрбір жоғалған кезінде қоя беретін болса, бұл бір жағынан әкімшілікке де шығын болады. Егер осында жұмыс атқарып жатқан жол компаниясына да ол қалталардан шығын келтіреді. Бізден де қазір хаттар жолданған. Дәл қазір мына Медеу аудандық РУВД дейміз ғой, сол жерге хаттар берілді. Қалалық полиция департаментінің хабарлауынша, қазір аталған факт бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру жұмыстары басталған. Қылмыс жасағандар жазасыз қалмайды дейді мамандар. Ұлағат арғын, Сағынтай Мұңайтпасов, Алматы телеарнасы. Биыл Алматыда қаланы абаттандыру бойынша 15 жоба жүзеге аспақ. Әсіресе шаһардағы саябақтарды жаңартуға баса мән берілген. Осылайша тұрғындардың серуендеуі үшін қолайлы жағдай жасалады. Тақырыпты Жанар Ғаниқызы толықтырады. Бүгінде Алматыдағы 5 саябақта жөндеу жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Мәселен, Қазақ-Британ техникалық университеті скверінде 125 ағаш 1700 шаршы метр бұта отырғызылмақ. Субұрқақ орнатылып, жасыл желек суарудың жаңа технологиясы әзірленеді. Аймақтағы орындықтар мен жарықтандыру жүйесі де толығымен жаңартылмақ. Ал тарихи нысандар қаз қалпында қалады. Саябақта жөндеу жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Ал дәл қазір ескірген ағаштарды кесіп жатқанын көріп тұрмыз. Жоспар бойынша жұмыстың барлығы қараша айында аяқталуы тиіс. Шаһардағы мұндай өзгерістерді қала тұрғындары қолдайды. Жүргізіліп жатқан жұмыстардың арқасында серуендейтін орындардың саны артатынына қуанышты. Көп ағаштар ескірді, оны кесіп жаңадан салат, брусчатка көп жерде жарылып нетіп, сонда жөндейді, тіпті жақсы болады. Осы жерде жөндеу жұмыстары жүріп жатқанына өте қуаныштымын. Осындай жерде отырып, сабақты қайталап, дедлайндарды істеп жібергенге ыңғайлы.
салкын абада осындай агачтардын арасында. Жоопту мамандардын айтуунча, азыр 10 жобалык сметалык кужаттама әзірленіп жатыр. Оның аясында Тұңғыш президент паркын қайта жөндеу, Сұңқар халықаралық шаңғы трамплині кешеніне іргелес аумақты қайта құру жобасы бар. Осылайша алдағы уақытта алматылықтардың жаяу серуендеу үшін қолайлы орындар саны артпақ. Қазіргі таңда жасыл экономика басқармасы қарқынды жұмыс жүргізіп жатыр. Бүгінде Сәтбаев көшесінен Жандосов көшесіне дейінгі аумақ абаттандырылмақ. Сондай-ақ, Желтоқсан саябағы 31 гектарға ұлғаятынын атап өту керек. Осылай кезең-кезеңмен саябақтардың саны мен сапасы арта түспек. Айта кетейік, былтыр Алматыда Абай атындағы ұлттық опера және балет театры мен Қастеев музейінің жанындағы ескі сквердің құрылысы аяқталған еді. Бұл өзгерістерді алматылықтар қуана қарсы алғанын еске салған жөн. Жанар Ғаниқызы, Сағынғали Мұңайтпасов, Алматы телеарнасы. Алматыдағы Дінмұхамед Қонаевтың мұражай үйі реставрациядан өтіп қолданысқа берілді. Ал Ғабит Мүсіреповтің мұражайында жаңа экспозициялар таныстырылды. Күрделі жөндеуден өткен нысандардың ашылу рәсіміне қала әкімі Ерболат Досаев пен қос қайраткердің жақындары қатысты. Заманауи және мультимедиалық технологиялармен толыққан ғимараттар туралы Наскен еркін айтады. Бил Дінмұхамед Қонаевтың туғанына 110 жыл. Осыған орай қайраткердің мұражай үйінде қалпына келтіру жұмысы жүргізіліп, бүгін қолданысқа берілді. Жөндеу жұмыстары былтыр желтоқсанда басталған. Экспозицияға Қонаевтың Сталиннен Горбачевке дейін деп аталатын автобиографиялық кітабы арқау болған. Іс-шараға Алматы әкімі Ерболат Досаев пен қайраткердің жақындары келіп, мұражайға оң бағасын берді. Соғыс жылдарында бәрімізді біріктіріп қамқорлығына алды. Осы үшін оған әкем риза болып кетті. Ол кезде мен енді ғана мектепке барғанмын. Ағам өте еңбекқор болатын. Таң атпай жұмысқа кетіп, кешке келіп тамағын ішкен соң жұмысын жалғастыратын. Жанына оққағар ертпейтін. Қалпына келтіру жұмыстары нәтижесінде нысан толық сандық технологиялармен жабдықталды. Әйтсе де барлық экспонаттар бұрынғы қалпында сақталыпты. Ерекше қажеттіліктері бар адамдарға ыңғайлы болу үшін лифтте орнатылған. Алғаш рет балауыздан жасалған Қонаевтың гиперреалистік мүсіні келушілерді бірден баурайды. Музейдің тағы бір ерекшелігі, мұндағы ақпараттың барлығы электронды форматқа көшірілген. Енді келушілер өздеріне керекті мәліметтерді мынадай арнайы панельдер арқылы біле алады. Дәл мына дисплейде Дінмұхамед Қонаевтың басшылық еткен тұсында Қазақстанның жеткен жетістіктері баяндалады. Ол жерде қайраткердің түрлі салаға сіңген еңбегі көрсетілген. Асылында музейлер әр 5 жыл сайын экспозициясын ауыстырып тұруы керек. Заманға сай болғаны дұрыс. Өзіміз мұражайдың ашылғанына дән риза болдық. Бұл күнді ұзақ күтті. Қала әкімі арнайы кеп құттықтады. Димаш Қонаевтың 110 жылдығында болып жатқан елеулі оқиға деп санаймыз. Әкімдікке ерекше алғыс білдіреміз. Дәл осы сияқты қазақ әдебиетінің классигі Ғабит Мүсіреповтің де мұражай үйіндегі экспозициялар жаңарды. Жазушының 120 жылдығына орай модернизациядан өткен музей сенсорлық жүйемен басқарылатын құралдармен толықты. Оған құнды деректер, архивтер, қолжазбалар енгізіліпті. Әдеби залда қайта жаңғырған. Сондай-ақ қаламгер жазған Амангелді, Қыз Жібек секілді фильмдерін көрсету үшін арнайы кинозал ашылды. Мемориалдық бөлімдегі екі бөлме, жұмыс кабинеті және қонақ қабылдайтын бөлмесі, бұлар сол ғабин бар кезіндегі қалпын сақтаған. Ал мына әдеби бөлім экспозициясы, бұл жаңартылып тұрады. Ең соңғы рет осыдан 20 жыл бұрын 100 жылдық мерейтойы ЮНЕСКО арқылы тойланған қарсаңда жаңартылған болатын. Енді заман өзгеріп жатыр, уақыт өзгеріп жатыр, қазіргі талап та басқаша. Ғабит Мүсіреков бұл пәтерде өмірінің соңғы 18 жылын өткізген. 1991 жылдан бастап мұражайға айналыпты. Наскен Еркін, Сағындық Нарықов, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы. Қазақтың титан аталып кеткен Алмат Жұманов кезекті рекордын орнатты. Ол салмағы 24,5 тонна болатын әскери ұшақты орнынан қозғап 1 метрге дейін жылжытты. Алматылық спортшының бұл көрсеткіші Қазақстан рекордтар кітабына еніп, елімізде ұшақ сүйреген жалғыз адам атанды. Әріптесім Мерей Қанапиянов алып күш иесінің жеңісті сәтін тамашылап келген болатын. Қазір жиналған қауым тарихи сәттің куәсі болғалы тұр. Осыған дейін бір емес, бірнеше мәрте рекорд авторы атанған Алмат салмағы 24,5 тонна болатын ұшақты орнынан сүйреп келеді. Бүгінде ел арасында қажымұқан атанып кеткен Алмат Жұманов өзінің 5-ші мүмкіндігінде ұшақты орнынан қозғай білді. Алып күш иесі негізі 6 метрге дейін жылжытамын деп жоспарлапты. Алайда осыған дейін алған жарақаты сыр беріп, күші 1 метрге дейін сүйреуге жетті. Ең бастысы, Қазақстан рекордтар кітабының өкілдері бұл нәтижені ресми түрде тіркеп, есепке алды. Жалпы
айтатам. Қазақстан халқын осындай біздің жігіттер мықты деп, қазақтарда осындай мықты жігіттер бар деп, шетелдіктерден қалмау, Қазақстан атын шығару. Бізді де көріп, бізге де еліктесін бүкіл шетелдіктер. Бізде интернетке кірсең, сонда шетелдіктерді көрсетті, неге бізде ондай жоқ деп мен көрсеттім біле. Алматының бұл көрсеткіші Қазақстан Кеңес рекордтары кітабына енген үшінші нәтижесі. Ол осыған дейін 108 тонна болатын вагон тартып, елде бір таңғалдырған еді. Артынша 4 тонна болатын үш көлікте беліне тіркеп, 280 келілік түйені 13 метрге дейін сүйреді. Осының алдында Наурыз мейрамында дәл осы стадионда дәл осы самолетті 6 метрге тартқан екен. Соны жаңағы қайталайым деп бізді шақырып еді. Бірақ енді сол өкініш қой 6 метрге тартамады. Бірақ дегенмен бұл Қазақстанда алғашқы рет болып тұр. Алматының ендігі мақсаты салмағы 300 тонна болатын вагон сүйреп әлемде Гиннес рекордтар кітабына ену. Мерей Қанапьянов, Мейрам Исабеков, Алматы телеарнасы. Елімізде 3-ші маусым күні Еуропа-Азия атты 16-шы халықаралық бейбітшілік және келісім шеруі өтеді. Осыған байланысты бүгін Алматыда дөңгелек үстел ұйымдастырылды. Жиынның басты мақсаты көпшілікті бірлікке үгіттеу дейді мамандар. Нұрсұлтан қаласында бастау алып 31-ші маусымға дейін Қырғызстан, Ресей, Грузия мемлекеттерінде жалғасатын қозғалысқа барлық ниетті жандар қатыса алады. Марш мирей согласия. Бейбітшілік және келісім шеруінің міндеті бүкіл әлемге Қазақстанның бітімгершілік деңгейін көрсету болып табылады. Әр түрлі дін мен ұлт өкілдері тату-тәтті өмір сүрсе екен дейміз. Жұртшылықты бейбітшілікке шақырамыз. Құрметті көрермен, бізге айтар ақпарыңыз болса, 339-63-83 нөміріне хабарласыңыздар. Сондай-ақ бөлісер жаңалықтарыңыз болса, астындағы әлеуметтік желілерге жазсаңыздар болады. Мен өздеріңізбен қоштасамын, аман сау болыңыздар, қайраттарыңыз қажымасын.